Бүгін ісі мұсылман қауым үшін Рамазан айы аяқталып, қасиетті ораза айт басталды. Осыған орай таңмен таласа еліміздің барлық мешіттерінде айт намазы оқылды. Бұл күні барша жамағат айт мейрамын тойлап, осы күнге аман есен жеткендеріне шүкіршілік етіп бір-біріне ізгі тілектерін білдіреді. Алдағы үш күнде әрбір мұсылманның шаңырағында дастархан жайылып, қонақтар шақырылады. Қаламыздағы Түркістан Қожа Ахмет Яссауи мешітінде шаһар жұрты намазға жығылды. Алдымен азан шақырылып, мешіт имамының уағызынан кейін қалың жұртшылық екі рәкат айт намазына ниет етті. Алланың ақ үйіне асыққандардың қатарында еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейінгі жамағат бар. Олар алдыңғы саптан орын алып, жайнамаздарын төсеп, имамға ұйып, сәждеге бас қойды. Береке мен бірлік қайырымдылықтың айы болса, ораза айт адамдардың жан дүниесін қуанышқа бөлетін ұлық мереке деп саналады. Түркістан Қожа Ахмет Яссауи мешітінің бас имамы Мұсабек Ақтанберді Мұхаммед пайғамбарымыздың хадис өсиетінен әдемі уағыздар айтты. 30 күн бойы Алла разылығы үшін ауыз бекітіп ораза ұстаған жамағат қасиетті айдың айт мейрамы қадірін арттыратыны ақиқат. Тәуелсіздігімізге тәубе дейік. Біздің салт дәстүріміз, ұлттық құндылықтарымыздың бәрі кезінде қалай болған жақсы білесіздер. Мінекей бұрынғы кеңес дәуірінде кезінде сол кезде осының бәріне тежеу жасалынып, жүргізбестен көзқарастың бәрі басқа болады. Бүгін оның бәрі артта қалды. Бұның бәрі біздің тәуелсіздігіміздің арқасы ғайында. Бүгін елдің дамуына, елдің өсуіне, халықтың жағдайы жақсы болуына, біріншіден Алла десек, екіншіден осы мемлекетімізде істеп жатқан, осы жерде істеп жатқан халықтарымыз сіздердің еңбектеріңіздің арқасында болып жатқан дүние. Таңмен таласа оянып, намазда иық тірескен бауырлар бұл күні бірін-бірі ұлық мерекемен құттықтайды. Ендеше ізгілік пен мейірімнің мерейін арттыра түсетін мың айдан қайырлы Рамазан айынан кейінгі келіп жеткен ораза айт мерекесі мүбәрәк болсын. Ақмарал Ғаниқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.